Құрметті халқым, мен Думан Мұхаметкәрімнің анасымын. Менің ұлым 12 күнгі сотта тұрған қалпында түскі 11-ге таман қатты ауырып тұра алмай, әлсіздіктен түстен кейінгі сотқа тұра алмай, өзінің тергеу изоляторына барып жатты. Денсаулығы совсем нашар. Әні күні кішкене Талдықорғаннан келгеннен кейін беті бері қарап, әйтеуір свежий тамақтар ішкеннен жақсы болып қалған сияқты еді. Мен сенбеймін не болып жатқанын. Больницаға бір күн жатқызып шығарып жіберген, сен дәрімен емделуге болады, нормальныйсың деп айтты дейді. Оказывается, оның белі де кеткен, бүйрегі де, бауыры да ауырады. Бірнеше жерден Талдықорғаннан Қапшағайдан алдында өткізгенде денсаулығы нашар, срочно емдеу керек деген. Енді бір күннің арасында нормальный дәрі шебер деген. Мен өте күдіктімін, күдіктеніп отырмын. Ұлым бірақ күннен күнге нашарлап барады. 15 күнгі думаның сотына жанашырлар болса, өзінің белсенділер болса, енді халқым деп менің ұлым халық үшін етті ғой, ана пәле мен пәленің бәрін үйіп төккені мен де ол ең бастысы қаңтардағы оқиға. Оның кейін мына Қазақстан ішінде кем кетіктер, қымбатшылықтар соны айтам деп ұрынып отыр ғой. Әгі басқа бәле тілден дейді, не болмаса тура сөйлеген туғанға жақпайды дейді. Бәрі тура сөйлегеннен болып отыр. Кезінде балам айтқан, балам осыны шындықты айтпай ақ қойшы, бір күн түрмеге қамап қойса біз құтқара алмаймыз. Мама, мен халқыма сенем деген. Сол сенімді халқым менің. 15 күні сотқа барлықтарыңызды, баруларыңызды сұраймын. Менің думаныма бостандық тілеулеріңізді сұраймын. Өйткені менің думаным күннен күнге нашарлап бара жатыр. Ешкімнен көмек жоқ. Халқым деп сенген халқымды мен шақырам барлықтарыңызды. Жанашыр жақындар, думаным дегендер. Барлықтарыңызды 15 күнгі таңертең сағат 10-да болатын сотына барлықтарыңызды шақырам. Думанды құтқаруымыз керек. Маған думанның дені сау. Төрт мүшесі сау кезінде денсаулығы нашар болса да қолыма аман есен тисе сіз боп, біз боп емдетіп алатын шығармыз деп ойлаймын. Ағаділ сияқты, Арон Атабек сияқты өліп қалғаннан кейін Айдос сияқты жыладық не жыламадық де сау кезінде көмек жасаңыздар, сіздерден өтінем. Өтінгенде менің өтінерім көбірек боп халық барып думанға бостандық талап етуіміз керек. Үйғамақтың керегі жоқ, тек қана бостандық талап етуіміз керек. Думан емделу керек. Мен сіздерден ақша талап етпеймін, көмегім тек қана ұлымды босатуға көмектессеңіздер екен. Әбден тиді. Сонан кейін былайынан жазып қойдым. Мұхаметкәрім Думан Алмасұлы аты жөнін қазақша біліп үлгерді. Сонан кейін билік сатқын, сот қарабет, президент ұры, парламент ұры, полиция, гестапо, прокуратура, НКВД ұры жүйе құласын құрысын деп осыны іліп қойдым. Ағайын дайын болыңыздар. Егер мені бүгін қамап тастаса, бәріміз болып осы Іле ауданында полиция бөлімін қоршауға аламыз. Сол жерде тұрамыз аяғына дейін. Олар қамап тастаса, Іле ауданында полиция бөлімін. Сол жерге келіңіздер, бірінші мені шығарасыздар. Сосын басқа саяси құқықтарға ұшыраған репрессия. Тоқаевтың жүйесін бәрібір құлатамыз.